кез келген ағымның ар жағында біреулер тұрғанын есте сақтауымыз керек та. Радикал деп айтайық, былайша айтқанда олар сатысы бар десек те болады. Мысалға, радикалды көзқарастағы адам мынандай болуы мүмкін. Мұсылман еместердің бәрін кәпір дейді. Енді бір деңгейі бар, өзін мұсылман санайтын, бірақ намаз оқымайтын адамды кәпір дейтіндер бар. Мысалы, оның бәрімізге белгілі. Ал енді одан тоқтамай, арман қарай үшінші бір деңгейге өтіп кететіндер бар. Ол кім? Жаңа сен намаз оқысаң да кәпір боласың. Олардың көзқарасындай болмағаннан кейін және сол жаңа адамдар ойлап тапқан конституция бар ғой, мысалы өзіміздің ұстанып отқан еліміздің конституциясы бар, соған сен бағынасың, сонымен жүресің деп бізге айып тағып, немесе діннен шығарып жібереді. Міне ол соңғы деңгей деп көрдіңіз ба? Енді одан кейін жаңа бар ол джихадист, жаңа уже адамның өмірін де қиюға дайын болған деңгей бар, ол уже жаңа шектен шығушыларды. Қарижиттер болсын, кім болсын, ол белгілі бір жерде тоқтап тұрмайды. Ол біреулердің түрткісімен мемлекетке басшысына қарсы шығып, мұсылмандардың жанын алуға дейін, өмірін қиюға дейін барады. Такфир бар ғой, мысалы Сирия елін қарасақ, қылмыстарын ақтайтын бір практика. Қылмыс, олар қылмыс жасап жатыр, бірақ соны ақтайды да бұл такфирлер. Яғни діннен шығара салады, соның мүлкін, ар намысын, өмірін аяқ асты ете салады. Ғұламалар айтқан, такфир деген бір есік дейді, көбі тоқтай алмай қалып сүрінген есік дейді. Такфир деген. Оған кез келген адам кірмеу керек, кіруге хақысы жоқ. Өкінішке орай есік ашылып қалыпты, кіргісі келген адам кіріп кетті, сөйтіп жұрттың бәрін кәпір деп өзі де кәпір болып кетті. Пайғамбарымыз одан да ескерткен, ешкім бауырына кәпір деп айтпасын. Ол кәпір болмаса, оның өзі кәпір болады деген мысалы.